Кулебекова школа стоит, это крутая, сразу там, от них можно зайти тоже к ним, но они это не пропускают. У них там пластиковый троллар ауысқандар осыдан мен алған. По Самал 4 километра была протяженность, там идет 315 СДР-11, 160 СДР. Протяженность полностью по шахте 4 километра. Наружная часть была 1360 километров. Километра 360. После Самал-2 идет общего 2 километра. В основном вся по шахте идет Самал-2. Там всего лишь 48 метров. Или трубу новую завели, задвижки поставили. По Самалу не нужно копать, да? Все. Не нужно копать, это все внутри шахты. Это единственное, да? Единственный проект такой, да, по внутри. Давайте все это меняйте. Да, раньше. Это же лучше, чем... Это, во-первых, уже для населения. Далеко не жарко зимой. А тут летом прохладно, зимой тепло. Нормально, как вы? Мынау қанша жыл болды? Примерно ескі трубаға? 82-де салынған олар. 82-де салынған ба? Иә, 40-тан асып кетті олар. 40-тан асып кетті. Бычып болып кетті, осы ағам болмасы, нақты істелмеуші. Осы нұрды осы ағам болмасы, мына өмір бақи болар еді. Комментарий дайте переподключение.
деген былай кетеді. Мыналарды ауыстырамыз. Соның бәрін ауыстырған кезде мына жақтарда пункттар Профи болып кетті ғой. Короче, ана сварщикті, мынаны... Маған бір район, маған сіздер ғой. Мынау енді біздің көтере саламыз, чағып шығарсаңыз. Сен төлегенде неге қоясыңдар ғой? Ана жақты тоже өздеріңіз врезать етесіздер ғой. Нұрдос! Очистные стоят. Очистные проходят товар. Без очистных. Она с 80-х годов, это больше 40 лет, ее износ на сегодня составляет 80%. Поверх нее установлена новая, более... Эксплуатируется она с 80-х годов, это больше 40 лет, ее износ на сегодня составляет... Поэтому... Нестабильность помогла. Аварии были, но мы устраняем без отключения, делаем все. Аварии там... Ну я же не говорю, что аварии... Барынша, жақсы барынша. Не смущайте ее, пожалуйста, она сейчас будет сбиваться. Все? В Алматы на сегодняшний день завершена реконструкция новой водопроводной сети, обеспечивающей качественной и питьевой водой. Более 25 тысяч жителей микрорайонов Самал. На данный момент новая сеть будет введена в эксплуатацию 13 мая. Если дать справку, сейчас, минуту, я забыла немножко. Водопроводные сети, обеспечивающие... Заново? Водопроводные сети данные были построены в 1985 году. И они построены таким... Блин, я волнуюсь немножко. Сейчас, минуту. Сексенеке дейін ба, 85 па? Пресс-релизде 85 деп тұр ғой. 85 деп тұр? 85 деп тұр просто. Делайте по пресс-релизу. Говорите по пресс-релизу, по документу. Жалпы не, ана пресс-релизде 85 деп тұр. Мен 82 деп айтқан жоқ. Водопроводные сети были построены в 1985 году. И они построены в специальной канализационном канале. Это единственная технология, которая... Ой, извиняюсь. Давайте на казахском, если вам проще. Да, на казахском. Давайте на казахском. Давайте лучше на казахском. Алматы қаласында Самал шағын ауданы бойынша 25 мыңнан астам тұрғынға арналған жаңа құбыр желілері жұмыстары аяқталды. Ол жұмысқа 13 мамырдан бастап қосылатын болады. Жалпы анықтама беретін болсақ, бұл желілер 1985 жылдан бастап жұмыс жасайды. Яғни бұл арнайы технологиямен жасалған Алматыдағы жалғыз проект болып табылады. Және де бұл проект Алматы су мекемесінің бақылауындағы проект болып табылады. Және де бұл жұмыстарды жасау барысында ешқандай жер қазу жұмыстары жүргізілген жоқ. Және де көлік жүру қозғалысына да ешқандай кедергі болған жоқ. Фамилия, имя? Жұмабекова Ақбота, Алматы су пресс-секретарі. Қай уақытта, қай мерзімде осы қандай жұмыс атқарылды? 2024 жылдан бастап, яғни бір жыл аралығында бұл жұмыс жүргізілді. Бір жыл аралығында жұмыс жүргізілді. Кто инициатор, не үшін жүргізілді? Яғни, бұл ескі құбырдың пайдаланғанына 80 жылдан астам уақыт өткендіктен көптеген апаттар болды, және де соның кесірінен ылғалдылық көбейгеніне байланысты өте көп бізге жалобалар келген болатын тұрғындардан, Алматы шағын ауданының тұрғындарынан. Және осы шағындарды еске ала отырып, яғни жаңа желілерді құру жұмысы жасалды. Ұзақтығы қанша? Ұзындығы? Ұзындығы
4-те 3 километр ұзындығы. Так, қаржы жағынан мен жауап бере алмаймын. Толық мендегі информация жоқ ол туралы. Қазіргі таңда қандай жұмыстар қазір қай статыда қазір жұмыстар? Қазіргі жұмыстар, яғни ертең осы жұмыстарды қосу үшін Алматы және Бостандық аудандарының кейбір көшелерінде және шағын аудандарында суық су уақытша өшірілетін болады, және ол туралы толық ақпаратты біздің сайттан біле аласыздар, нақты қандай көшелер екенін, және де ертең, яғни бұл құбырды толығымен жұмысқа қосып, және одан кейін бақылайтын болады. Уақыттарыңыз жоқ шығар? Қазақша айтқан дұрыс па, иә? В таком плане. Былтыр, яғни 2024 жылы мекеме, Алматы су мекемесінің өз қаражатына 5 шақырым су құбырды ауыстырдық. Яғни ол су құбыры Самал 1, Самал 2, Самал 3 ықшам аудандарын сумен қамтамасыз етеді. Бұл құбырлардың ерекшелігі, олар жол бойы жердің астында емес, арнайы арнада өтеді. Ол арнада біздің құбырлардан басқа ыстық судың құбырлары, электрокабельдер өтеді. Құбырларды ауыстыру барысында біздің тұрғындар ешқандай қиындық көрген жоқ, яғни көшелер жабылған жоқ. Құбырлар 40 жылдай істе болды, бірақ тозығы жеткен. Енді осы жұмыстарға байланысты 13 мамыр күні жаңа құбырларды суға қосуға, яғни су желісіне қосу үшін 8 сағаттай бірнеше ықшам аудандарында су болмайды. Сағат 8-ден, таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін Самал 1, Самал 2, Самал 3 ықшам аудандарының тұрғындары сусыз болады, бірақ оқу орындарына, медициналық орталықтарға су арнайы су тасығышпен жеткізіледі. Осы ықшам аудандарында бірнеше водовоз жүріп, керек тұрғындарға суды таратады. Жыл сайын құбырлардың бір жағынан тозығы кетіп жатыр, бірақ оған қарамастан біз жыл сайын құбырлардың ауыстыру көлемін көбейтіп жатырмыз. Биыл 70 шақырым су құбыры кәріз құбырларымен ауыстырамыз. Осы жұмысқа 18 миллиард теңге бағытталған. Жұмыстар сәуір айында басталды, қыркүйек айына дейін толығымен аяқталатын болады. Серик Шагиров, директор по сбыту государственного коммунального предприятия Алматы-Су. Спасибо. Записать. Что мы будем писать? Знаете, вопросы по поводу должников. Все, что мы с ними делаем, как, почему. Сколько должников на сегодняшний день по городу Алматы? Общая дебют. Все.
Сколько должников на сегодняшний день насчитывается по городу Алматы касательно подачи неуплаты за холодную воду, холодную, горячую? На сегодняшний день общая просроченная дебиторская задолженность за услуги холодного водоснабжения и канализации по городу Алматы составляет порядка 900 миллионов тенге. Из них где-то 400 миллионов должны нам юридические лица, а остаток 500 миллионов – это жители нашего города, как проживающие в многоквартирных домах, так и в частном секторе. Какие меры принимаете к должникам? В целом необходимо разделить, откуда долги. Да? Если брать в целом, то есть долги отдельной квартиры. У них, как правило, задолженность не превышает 10-15 тысяч тенге. Да? Это обычные жители, которые в ряде тех или иных причин не смогли вовремя оплатить за услуги водоснабжения. Есть у нас крупные потребители, это жилые комплексы, либо так называемые коллективы жильцов, которые покупают воду непосредственно у нас, а далее ее распределяют среди своих жителей. Вот в первую очередь, понятное дело, что мы отправляем уведомления. Если 2 месяца нет никакой оплаты, каждому жителю Алматы, особенно юридическим лицам, направляется уведомление. Если нет никаких ответных мер, то мы здесь уже включаем следующий этап. Он может быть двух направлений. Либо это физическое отключение воды, которое мы начали практиковать с мая месяца, либо это судебно-претензионная работа, когда мы подаем иски в суд, налагается определенные ограничения частными судебными исполнителями. Это выезд за границу, опись имущества, либо на запрет какой-либо банковских переводов. Наиболее существенное – это, конечно же, физическое отключение от воды в частном секторе, либо в квартире, и отключение от канализации в многоквартирном секторе. То есть у нас есть оборудование, которое, не заходя в квартиру, мы можем заблокировать любой стояк канализации любой квартиры. Поэтому в зимнее время, в связи с холодами, в целом мы такой метод не практиковали. Вместе с тем, с мая месяца у нас есть определенное количество потребителей, которых мы начнем отключать. Список этот он у нас есть. Начнем от самых крупных и заканчивая с мелкими. То есть это разные производственные базы, автомойки, бани, рестораны, ну и жилые комплексы. К сожалению, у нас некоторые ОСИ, некоторые КСК, которые воду у нас берут и сами распределяют поквартирно, не вовремя оплачивают, накапливаются долги. И за таких нерадивых председателей кооперативов, председателей жилых комплексов ОСИ страдают все жители. Уведомление соответствующее мы направили, и после окончания сроков начнем физическое отключение. Это вот касательно методов. А сколько семей уже отключили? Ну, квартир, можно сказать. Квартиры мы пока... Квартиры мы еще не отключали, то есть весь апрель месяц у нас больше работа шла с юридическими лицами. У них и большая задолженность, а вот с мая месяца, как раз после окончания школьного периода, да, после 25 мая, мы начнем отключать активно и жителей города. Надо отметить, что тариф на воду, он один из самых низких по стране, и не оплачивать воду, я считаю, это в целом для нас мы этого не понимаем. Мы должны понимать, жители нашего города должны понимать, что вовремя произведенная оплата за воду и канализацию – это залог того, что, соответственно, вовремя будут заменены трубы, вовремя будут закуплены определенные запасные части на те или иные оборудования. И что в конечном итоге приведет к качественному и бесперебойному водоснабжению. Все отлично.
Алматы қаласы бойынша қазіргі таңда су және кәріз қызметіне халық пен заңды тұлғалардың берешегі 800 миллион теңге құрайды. Оның ішінде үлкен заңды тұлғалар бар және өзіміздің пәтерде және жекеменшік үйде тұратын тұтынушылар. Какие меры принимаете? Енді ең басты екі жолы бар, екі тәсілі бар. Оның біреуі суды ажырату, яғни қызметтен ажырату. Оны осы мамыр айында ондай жұмысты жекеменшік жаңағы үйлерде тұратын тұрғындармен бастаймыз, пәтерде тұратын тұрғындармен бастаймыз. Екіншісі ол сотқа жүгіну. Енді судың бағасы қымбат деп айтуға болмайды, бірақ оған қарамастан біздің тұрғындар 20-30-50 мың теңгеге дейін қарыздарын жинаған. Ең басты біз арнайы хаттарды жібереміз. Не пускай никого. Какие меры принимаете к должникам? Екі жолы, екі тәсілі бар. И спикеру тяжело настроиться, отвлекают. Все, готовы? Ага. Сколько должников насчитывается по Алматы? Алматы қаласы бойынша тұрғындардың және заңды тұлғалардың су және кәріз қызметіне 900 миллион теңге қарызы бар. Ол қарыздар 1-2 айдың ішінде жиналмаған, яғни 3 айдан жоғары деп санауға болады. Какие меры принимаете? Қарыздармен күресу барысында екі тәсіл бар. Арнайы екі жол деп айтуға болады. Ол біріншісі қызметтен ажырату. Екіншісі ол сот органдарына жаңағы сот органдары арқылы осы қарызды өтеу. Ең басты біз тұрғын болсын, заңды тұлға болсын, ең басты біз арнайы хабарлама жібереміз. Яғни осындай тұтынушының осындай қарызы бар деп. Бір уақыттың ішінде ешқандай шара қолданбаса, онда суды ажыратуға мәжбүр боламыз. Яғни жекеменшік үйде арнайы спецтехника арқылы суды ажыратуға техникалық мүмкіндік бар. Пәтерлерде жаңағы коридордан өшіруге, немесе үйдің пәтердің ішіне кірмей, арнайы пәтердің кәріз құбырын бітеуге мүмкіндік бар. Заңды тұлғаларды ең басты ол сот арқылы қарыздарды өтейміз. Сот арқылы болғаннан кейін жаңағы жекеменшік, частный судебный исполнитель дейміз ғой. Частный судебный исполнитель жаңағы банк есеп счетына блок қояды, одан басқа сыртқа шығуға болмайды, тағы да басқа шектеулері бар, оның бәрі заңмен бекітілген. Сондықтан құрметті Алматы тұрғындары уақытында суға және кәріз қызметіне төленіз. Тағы айта кететін жағдай, Алматы қаласында суық судың тарифі Қазақстан бойынша ең төмен деп айтуға болады. Бірақ оған қарамастан кейбір тұрғындар бірнеше ай емес, бірнеше жыл осы қызметтерге төлемейді. Осындай күн ыстығында сусыз қалып қоймаңыздар, уақытында қарыздарды өтеп жүріңіздер. Спасибо за информацию. У нас на связи был директор Алматы. Это как для паузы? Канал обеспечивается водой посредством труб, которые в форме эксперимента в городе Алматы были единственные в своем роде проложены в специальном канале.
В целом, сам микрорайон Самал, он был такой образцовый в 80-х годах, и там помимо труб водоснабжения проходят и электрокабеля, телефонные кабеля, сети теплоснабжения. А с момента его эксплуатации прошло порядка 40 лет, соответственно, трубы, был высокий износ, и в последние годы этот весь канал, где пролегают трубы, он был практически в воде, была сырость, частое отключение воды, и, соответственно, все это влияло на качество водоснабжения. В прошлом году за счет инвестиционной программы предприятия проведена реконструкция, то есть полная замена практически 5 километров сетей. При этом уникальность в том, что хотя работы шли порядка 11 месяцев, но сами алматинцы, пешеходы, автолюбители, работы ее на себе не ощутили. То есть в обычном понимании не было ни перекопанных улиц, не было ни закрытых тротуаров, все проводилось под землей. Единственное, что ощутят наши потребители, жители микрорайонов Самал, это 13 мая мы будем подключать уже замененную сеть в эксплуатацию. И завтра, то бишь 13 мая с 8 утра до 8 вечера будет временное ограничение подачи воды для того, чтобы отсечь от эксплуатации старую сеть и включить в эксплуатацию новую. В целом эти работы позволят обеспечить стабильное водоснабжение 25 тысяч человек. И еще на ближайшие 30-40 лет проблем с водоснабжением в микрорайоне Самал не будет. Надо отметить, что в этом году у нас увеличивается объем инвестиций в развитие системы водоснабжения и водоотведения. Если мы в том году заменили порядка 30 километров сетей, то эта цифра в этом году удваивается, в том числе и за счет новой тарифной политики. За счет собственных средств предприятия, то есть за счет тарифа на воду и канализацию, будет направлено 18 миллиардов тенге. Это порядка 70 километров водопроводных канализационных сетях. Это около 30-35 объектов водоснабжения и водоотведения. Работы начались с конца апреля, и на всех участках в сентябре месяце работы будут завершены. Приоритет у нас в этом году и дворовые сети, и магистральные сети. Водоснабжение, как и в предыдущие годы, в период реконструкции будет обеспечиваться бесперебойно. Перекрытие улиц будет минимальным. То есть сами алматинцы, гости нашего города, не почувствуют, надеемся, не почувствуют на себе вот эту реконструкцию. Сети менять надо. Сейчас порядка 50% сетей требуют поэтапной замены. За последние 3 года где-то на 7% износ сетей снизился, и эту работу мы будем ежедневно проводить. Спасибо, да. Скажите, холодной же воды не будет? Холодной, да. А сколько улиц примерно останутся без воды? В период проведения плановых работ, то есть при переключении старой ветки водоснабжения на новую, без воды будут микрорайон Самал-1, Самал-2, Самал-3 и небольшой участок в районе Хаджимукана, Ганди, проспект Назарбаева и улица Желтоксан. Это в целом порядка 20-25 тысяч человек будет временно без воды. Объекты образования, здравоохранения будут обеспечены водой путем подвоза воды. По микрорайону будут курсировать водовозы и доставлять воду автоцистернами. Все хорошо, отлично. Давайте я сейчас позвоню.